Қайырлы таң, қадірлі көрермен, бейсенбі күн берекеге толы болсын. Қажетті азық-түлік алу үшін баршамызды дүкенге бірнеше мәрте баратынымыз анық. Осы тұста кейбіреулер оның жарамдылық мерзіміне мән бермеуі мүмкін. Жалпы өнімдерді қалай таңдаған жөн, нені ескеру керек? Осы тақырыпта әңгіме өрбету үшін студиямызға арнайы маман шақырдық. Таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігі санитарлық-эпидемиологиялық бақылау комитеті азық-түлік тауарларының техникалық регламенттерін бақылау басқармасының басшысы Данагүл Қасқатаева ханым. Данагүл ханым, қош келдіңіз, қайырлы таң. Қайырлы таң. Данагүл ханымге қояр сұрақтарыңыз бар болса, естеріңізге сала өтейін, қымбатты көрермен 75-72-22 біздің тікелей эфирдегі байланыс нөміріміз, сұрақтарыңыз бар болса, мархабат. Данагүл ханым, айтып отырмыз ғой, енді бүгінгі таңда дүкендердің сөрелері түрлі азық-түлікке лық толы, я? Десе де кейде тұтынушылар сапасыз, мерзімі өтіп кеткен тауарларға тап болып жатады. Осы орайда өзіңіз басқарып отырған комитет, сондай-ақ әр өңірде филиалдарыңыз бар шығар. Мамандар осы олқылықты болдырмау үшін ұдайы тексеріс жұмыстарын ұйымдастырып жатады. Соңғы тексеріс жұмыстың нәтижесі жайында айта өтсеңіз бізге. Рахмет. Әрине, азық-түлік өнімдерінің қауіпсіздігі мен сапасын бақылау комитет тарапынан тұрақты түрде жүргізіледі. Бұл ретте комитеттің 20 аймақтық департаменттері бар. Комитеттің 20 аймақтық департаменттері бар. Ол осы еліміздің әрбір облысында, әрбір қаласында, әрбір аудандарында, сауда орындарындағы, сатылымдағы барлық тағам өнімдерін осы аймақтық департаменттер сатып алады, және сатып алған өнімдерді сараптау үшін зертханаларға жолдайды. Айта кететін болсақ, осы 2022 жылдың қорытындысы бойынша 34 мыңнан астам тағам өнімдері тексерілді. Нәтижесінде 12%-да сәйкессіздіктер анықталды. Бір жылдың көлемінде 34 мыңнан астам 34 мыңнан астам тағам өнімдері тексерілді. Иә. Атап айтқанда, сәйкес келмейтін өнімдердің басым бөліктері бұл импорттық өнімдерге тиесілі екені анықталды. Оның ішінде 71%-ында ол шетелден келген өнімдер, оның ішінде кеден одағына мүше мемлекеттік елдерде өндірілген өнімдер 47.7%-ді құраса, 27%-ы ол басқа шетелден келген өнімдер. Отандық өнімдердің де өнімдерінің ішінен сәйкессіздіктер анықталды, ол 24%-ді құрады. Атап айтқанда, барлық тексерілген тағам өнімдерінің негізгі бұзушылықтары бұл көбінесе өндірушілердің таңбалау ережелерінің сақталмағандығы. Ол 71.8%-ді құрап отыр, 78.5%-ді құрап отыр. Бұл ретте өнімнің зат таңбасында, өнімнің жарамдылық мерзімі туралы ақпарат, өнімнің қазақ тіліндегі ақпаратты болу туралы ақпарат, өнімнің қалай дұрыс сақталу керек, өнімнің құрамында қандай қоспалар бар, өнімнің құрамында қандай қосылған консерванттар, хош иістенгіштер және тағы да басқа талаптар бойынша заттанбада көрсетілмеген бұзушылықтар. Қауіпсіздік талаптарына келетін болсақ, бұл 12.5%-да қауіпсіздік талаптарына сәйкес келмегендігі анықталды. Жаңағы 34 мыңнан астам тағам өнімдерінің 12%-ы. Бұның ішінде көбінесе тағамның құрамынан жаппай бактериялық ластану, ішек таяқшаларының болулары, зеңнің болулары, көгеріп кеткен өнімдер, мерзімі өтіп кеткен өнімдер деген сияқты және де тағы да басқа анықталған бұзушылықтар болса, қалған 5.7%-ында бұнда өнімдердің физика-химиялық талаптарына сәйкес келмеулігі, мәлімделген қасиеттеріне сай келмеуі, жалған өнімдердің болуы, зат таңбада көрсетілмеген, бірақ сүт алмастырғыш, жаңағы айтамыз ғой, өсімдік майлары қосылған, ол туралы ақпарат тұтынушының жаңағы тағам өнімдерінің қорабында, зат таңбасында көрсетілмеген фактілер анықталды. Енді жалпы айтып кететін болсақ, осы ай сайынғы болатын өнімдер қауіпсіздігі мониторингі шеңберінде 355-тен астам сүт өнімдері және май өнімдері олар өздерінің фальсификация талаптарына,
жалған, нағыз талаптарына тексерілді. Соның нәтижесінде. Гүл ханым, кешіріңіз, сөзіңізді бөлейм. Осы орайда енді санитарлық бақылауды, сараптаманы қажет ететін кейбір тауар түрлері бар екен білеміз. Өзіңіз айтып отырсыз, сүт өнімдері деп. Негізі, сүт өнімдерін қалай таңдаған дұрыс? Негізі, сүт өнімдерін таңдаған кезде, біріншіден, өнімнің сыртындағы қорабына жазылған зат таңбаға үлкен мән беру керек. Оның құрамын оқу керек. Егер өнім сүт деп аталатын болса, оның құрамында тек қана сүт майлары болу керек. Ол туралы ақпарат өнімнің зат таңбасына жазылады. Егер өнім сүт тәрізді өнім деп аталатын болса, бұл сүт майын алмастырылған өсімдік майы қосылған өнім. Бұндай өнімдер өсімдік майлары қосылған міндетті түрде өнімнің қорабында болу керек. Және де өнімнің бет белгісінде, өнімнің бет келбетінде көрінетін жерде тұтынушыға үлкен әріппенен өнімнің құрамында өсімдік майлары қосылған деген заттарға болу керек, ақпарат болу керек. Сондықтан өнімді таңдаған кезде, егер жаңа айтып отырмызға жалған өнімдерде анықталып деп былай сараптап айтатын болсақ, егер өнімнің сүт өнімдерінің құрамына өсімдік майлар қосылатын болса, ол рұқсат етіледі, бірақ бұл туралы ақпарат заттамада көрсетілу керек. Кейбір біздің кәсіпкерлеріміз шетелден келген осындай сүттің құрамына өсімдік майларын қосып, сүт деп атайды. Қазіргі кеден одағының техникалық сүт өнімдеріне қойылатын техникалық регламенттердің талаптары бойынша, егер сүт өнімдерінің құрамында өсімдік майлары қосылған болса, оны сүт өнімдері деп атауға тыйым салынады. Бұндай өнімдер сүт тәрізді өнімдер деп аталу керек. Мысал келтіретін болсақ, ол сүт емес сүт тәрізді өнім, жаңағы қаймақ емес қаймақ тәрізді өнім, айран емес айран тәрізді өнім деп олар сондай аталу болу керек. Бұл тұрғыда өнімдерді алдау және өнімдерді тұтынушыларды алдау және жаңылыстыру фактілері болмау керек. Осы ретте өнімнің құрамында міндетті түрде бұл ақпарат болу керек. Сондықтан біздің құрметті тұтынушыларымыз өнімді таңдаған кезде міндетті түрде зат таңбаға мән берген үлкен болады. Және де осы зат таңбаға сонымен қатар жарамдылық мерзімін қарау керек міндетті түрде. Осы бір алаңдататын мәселе. Данагүл ханым, тағы бір тұтынушыларды көп мазалайтын сұрақ осы түрлі балықтың құрамында қазіргі кезде паразиттер көптеп кездеседі. Я білеміз, қазір мораторий жарияланғандықтан қоғамдық орындарды, тамақтану орындарды тексере алмайсыздар десе де, мынау дүкен сөрелеріндегі балықтарды сіздер қалай тексересіздер, тұтынушылар қалай алған дұрыс? Жалпы біз осы сатылымдағы тұтынушыларымыз біздің күнделікті қандай өнімдерді, тағам өнімдерін сатып алады, осы өнімдердің бүкіл түрлері зерттеумен тексерулерінің қамтылады. Мысалы ретінде дүкенге барған кезде үлкен сауда орындары болсын, жаңағы ауланың ішіндегі шамалы кішкентай дүкендер болсын, бүкіл сатылымдағы өнімдер сатылып алынады. Ол күнделікті түрде жүргізіледі, бұл ай сайын жүргізіледі, бұл қауіпсіздік мониторингі. Бұл ретте сатылымдағы барлық өнімдер сатылып алынады. Жаңағы мен сізге айтып кеттім, оның ішінде сүт өнімдері, ет өнімдері, балық өнімдері, май өнімдері, сусын өнімдері, алкогольді өнімдер, алкогольсіз өнімдер, тағы да басқа бүкіл қандай өнімнің түрлері бар, бүкіл жеміс жидек өнімдері бар, оның ішінде ол өнімдердің бәрі сараптамадан өтеді. Сол сияқты балаларға арналған түрлі езбелер, арнайы тағамдар. Иә, балаларға арналған айтамыз ғой, специализированный дейміз, арнайы мамандандырылған өнімдер барлықтары міндетті түрде ай сайынғы бұл қауіпсіздік мониторинг шеңберінде олар тексерістен өтіп тұрады. Танагүл ханым, тағы бір сұрақ, енді біз халал белгісі бар заттарды, азық түліктерді енді сенімді түрде аламыз ғой, шұжық, тұшпара деген дүниелерді. Бұлардың құрамында доңыздың ДНК-сы жоқ деп сенімді бола аламыз ба? Қазіргі осы өткен жылдың қорытындысы бойынша ет өнімдері тексерістен өтті. Ол ет өнімдерінің 874 сынамалары басқа еттердің, ткандерінің, тіндердің болуына байланысты тексерістен және өтті. Ол 874 тексерілген өнімдердің 79 сынамасынан
өкінішке орай құрамында жасырылған заттаңбада көрсетілмеген шошқа ДНК-лары да анықталды. Атап айтатын болсақ, бұл өнімдердің топтамасына келсек, ет консерві өнімдері, ет консервілері олар сыр етінен деп жасалынған, құрамында көрсетілмеген. Осындай өнімдердің құрамынан шошқа ДНК-лары анықталды. Және де шұжық өнімдері, шұжық өнімдерінің ішінен халал белгісімен белгіленген шұжық өнімдерінен де біраз өнімдердің қаттарынан құрамда көрсетілмеген әрине ДНК ДНК-лары анықталды. Және де жартылай полуфабрикат дейміз ғой, жартылай шұжық өнім, жартылай өнімдер, жаңағы тартылған еттер және тұшпаралар сондай өнімдердің құрамынан да өкінішке орай анықталды. Көбінесе бұл анықталған өнімдер бізге шетелден келетін өнімдер. Бұл өнімдер дер кезінде сатылымнан алынып тасталды және тиісті шаралар қолданылды. Танагүл ханым, өкінішке орай біздің уақытымыз шектеулі, десе де көрермендерімізге тағы да бір айта кетеріміз, енді ас адамның арқауы дейміз ғой, десе де кез келген ауру сапасыз азық-түліктен басталатынын ұмытпаңыздар. Осы ретте біздің студиямызға келген мейманымызға, Танагүл ханымға берген кеңестері үшін шынайы алғысымызды білдіреміз және де уақыт тауып біздің студиямызға қонақ болғаныңыз үшін рахмет. Қымбатты көрермен, біз болсақ хабарымызды одан әрмен жалғастырамыз. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар.